Биыл Қызылорда облысында мемлекет басшысының жолдауында айтылған ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 575 жоба жүзеге асырылды. Ауыл тұрғындарының бизнесте белсенділік танытуына жеңіл пайызды несие сеп болған. Оның бір парасы Бесарық ауылындағы өндірістік орталықта іске қосылды. Үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірге сапары барысында аталған өнімдер желісімен танысты. Аумағы 1000 шаршы метрлік өндіріс орталығы жеке шаруашылықтың демеушілігімен іске қосылды. Қандай да бір өндіріс ашу үшін ғимарат салу немесе жалға алу қажет болатыны белгілі. Ал мына орталықта бүгінде 13 бизнес жоба жүзеге асып отыр. Оның бір қатары ауыл аманаты жобасы аясында іске қосылды. Қызылорда облысына жұмыс сапары барысында үкімет басшысы Олжас Бектенов аталған өнімдер желісімен танысты. Мемлекет басшысының жолдауында айтылған ауыл аманаты жобасы шеңберінде тұрмыс сапасын жақсарту жөніндегі тапсырмалардың орындалу барысын тексерді. Ауыл аманаты жобасымен 2,5% несие алдық. Осы кәсіпке мен бұл несиені осы кондитерский өнімдер шығаратын цехімді ұлғайтуға алдым. 15 түрлі зат шығады менде өзімде. Кекс өнімдері, торт өнімдері, бөлшкелер, лакмкілер шығады бізде. Жартылай фабрикаттар, пластикалық ыдыстар, ағаштан жасалған бұйымдар, тоқыма, кондитер, сабын және басқа түрлі өнімдер өндіретін шағын цехтарда 25 жаңа жұмыс орны ашылған. Соның бірі жұмыс қолғабын тоқитын цех. Мұнда күніне 250 дана қолғап дайындалады. Кәсіпкер 6 миллион теңге жеңіл пайызды несиеге арнайы қондырғылар сатып алған. 2,5 миллионнан 2,5 миллион қалдырдық, сосын 1 миллионна мақта жіп және синтетикалық маталар алдырдық. Қазіргі таңда қолғапқа сұраныс өте жоғары, өткені нарық бағасымен арзандатып беріп жатыр. Базар бағасы 200 теңгеден болса, бізде көтерме бағамен 120-125 теңгеден келіп отыр. Ауылдың келбетіне тұрмысы сай болуы маңызды. Премьер-министр Бесарық ауылын дамыту тәжірибесін одан әрі кеңейту қажет екенін алға тартты. Ауыл аманатына байланысты осы жерден қазір 12 кәсіпкерге нысанын салып беріп, соның ішінде қазір пластикалық ыдыс шығару, носки тоқу, жаңағы қолғап, тағы да басқа полуфабрикат дейміз, кондитер өнімдерін шығаратын және кафе, и сосын өзіміз тағы фрезаводын қойдық. Фрезаводын қойғандағы мақсатымызда келешек осы жерде картоп дақылын егіп, әрмен қарай осындай осы елді мекенде бизнесті дамытып, осы елде жұмыссыздықтың несін азайтып, әрмен қарай көптеген мақсатта жұмысымыз жасап жатырмыз. Мұндай бизнес инкубаторлар алдағы уақытта өңірдегі әр ауданның кемінде 3-4 ауылында ашылады. Айта кетейік, облыста биыл ауыл аманаты жобасы аясында 575 жоба жүзеге асып, 610 жұмыс орны ашылған. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет.